Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев шаруа қожалықтарының иелерімен кездесті. Біз Түркістан өңірінде суды тиімді пайдаланып, одан мол өнім алудың үлгісін көрсетуіміз қажет дейді. Осылай деген шаһар басшысы шаруаларға жаңа технологиялардың көмегімен суғару тәсілінің қыр-сырын көрсетіп, табысқа жетудің жолын айтты. Сонымен қатар облыс әкімі су мәселесінің түбегейлі шешілетінін алға тартып отыр. Түркістан қаласы аумағында азық-түлік белдеуін қалыптастыру және су нысандарының жобалары қарқынды түрде іске асырылуда. Бұл тұста облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев оған бар мүмкіншіліктің барын айтты. Сондай-ақ ысырапшылдыққа жол берілмейтінін атап, ағын суды үнемдей отырып, жаңа технологияның көмегімен тиісті жұмыстардың атқарылуын қозғады. Біз осы Түркістан өңірінде осы тиімді суды пайдаланудан, одан жаңағы үлкен урожай алудан үлгісін көрсетуіміз керек. Оған бар мүмкіншілік бар. Мына жерден өткен адам урожай кезінде тоқтай қалады дегенде барып қарайды. Ой, мынау зор ғой, қайдан келдім деп. Сіздер мұны көруге болады ғой. Барып көруге, қолымен ұстап, атайып шақырып, қалай істеп жатсың деп. Мына бәрін түсіндіріп айтады. Оның өзінің несі бар, жолы бар, мынаны қаяқтан алатыны, кредитті қаяқтан алатыны. Ол тек қана бір кісі. Түркістанның төңірегін бәрін кәдімгі көгертіп, сондай не жасамыз, оазис жасамыз керек. Оған суды алып келе жатырмыз, ол суды енді пайдалану мәселесі. Суды пайдалану үшін сіздермен бірге жұмыс істеуіміз керек. Түркістан қаласының диқандары егістіктегі ақыштан әкелінген арнайы техника арқылы жаңбырлатып суғаруда. Мамандардың айтуынша, бұл тәсіл ең тиімді болып саналады. Осы бастама арқылы ағын су шығыны бірнеше есе азайып, өнім түсімі 4 есеге дейін артпақ. Бұл ретте кешенді жоспар аясында аграрлық салаға, оның ішінде Түркістан қаласы аумағында 11 мың гектар алқапқа азық-түлік белдеуін қалыптастыру және ағын су тапшылығын жою мақсатында су нысандары құрылысын жүргізуге үлкен басымдық беріліп отыр. Азық-түлік белдеуін қалыптастыру жобасы балары аталмыш аймақта интенсивті технологияларды қолдана отырып жүзеге асырылуда. Мына жерге келіп тұрғанымыз енді алдын ала бір көріңіздер, ертең қосқан кезде бәрін көрсетеміз. Бұл жердегі мақсат, жылда білесіздер, бүгін су қоймасынан басқа су жоқ бізде. Олымыз майда біз жабамыз. Қайтып толтырып алмаса, ертең июль-июльде су болмайды, июнь-июльде. Августта су таусылып қалады, оны жақсы білесіздер. Енді сол жағдайдан шығу үшін бірінші кезде осы су үнемдейтін технологияға көшуіміз керек. Бұған мемлекеттен 50%-на дейін жәрдем, көмек субсидиясы төленеді. Бассейні бар, электроэнергия тартсаңыз ол бар, и мына техникасына. Енді бұл шаруаның ұтып атқаны, қазір міне бассейн қазып қойды, басына скважина қазды 50 метрден 100 метрге дейінгі аралықта. Ол солын ішіне дейді күн панелін қойып қойды. Ешқандай электроэнергиясын керегі жоқ, движокпен астындағы суды толтырып, мына бассейнге толтырып жатыр. Ертең маусымда, болмаса май айында су жабылған кезде, августте тоқтаған кезде бұл кісі мына бассейнмен тартатта мына дождеваниясымен суғара береді. Сондай ақ өңірде кешенді жоспар бойынша ірі инвестициялық жобалар іске астырылып, өндірілетін ауыл шаруашылығы өнімі артып, жаңа жұмыс орындары құрылуда. Агропарк жобасы бойынша бірқатар бірегей бастамалар жүзеге асуда. Жоба аясында шаруалар тиімді суару тәсілінің көмегімен алма бағы, жеміс жидек және бақша дақылдарын өсіруді қолға алған. Бұдан бөлек инвесторлар 200 гектар аумаққа америкалық технологияны қолдана отырып, жаңбырлатып суғару арқылы жоңышқа егу және қайта өңдеу жобасын іске асыруды жоспарлауда. Бұл ретте жоба құны 1,5 миллион ақш долларын құрап отыр. Шапағат Уәлиханқызы, Олжас Құдайбергенов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.